Ақмола облыстық тарихи өлкетану мұражайы қазіргі таңда тарихи ғылыми дерек ретінде ескерткіштер мен өнер туындыларын, мәдени құндылықтар мен сирек әрі аса құнды тарихи және рухани мұраларды сақтап, жинақтап, оларды ғылыми тұрғыда зерттеп, тарихи тағылымдық, танымдық бағытта ауқымды қызмет атқарып отырған іргелі ұжым. 2019 жылы тұңғыш президент елбасының бастамасымен қолға алынған рухани жаңғыру бағдарламасы аясында жүргізілген жаңғырту жұмыстарының нәтижесінде мәдениет ордасында экспозициялық көрмелер, тақырыптық дәрістер, ғылыми тәжірибелік конференциялар, өзге де көлемді іс-шаралар ұйымдастыруға барлық мүмкіндіктер жасалған. Безусловно, наступивший 2020 год знаменательный для нас. 2020 жыл Ақмола жұртшылығы үшін елеулі жыл болғалы тұр. Бұл мұражай Ақмола өңіріндегі ең көне мәдениет нысандарының бірі. Жаз мезгілінде тарихи өлкетану мұражайы өзінің 100 жылдық мерейлі мерейтойын атап өткелі отыр. Облыстық музей қорында өте құнды және сирек кездесетін 80 мыңнан астам жәдігер сақтаулы. Егер де аудандар мен қалалардағы музейдің 7 филиалын қоса есептейтін болсақ, жәдігерлердің саны 120 мыңға жуықтайды. Бұлардың барлығы дерлік Ақмола өңірінің бай тарихы мен рухани құндылықтарын паш етіп отыр деуге толық негіз бар. Биыл аймақта Алтын Орданың 750 жылдығы, Ұлы Отан соғысының 75 жылдығы және өзге де халықаралық форумдар ұйымдастыру жоспарланған. Барлық талаптарға сай жаңартылған музейдің ұжымы осы шараларға белсенді түрде атсалысатын болады. Халықтың өмір салтын бүкпесіз бейнелейтін жауһар жәдігерлерді жинақтаған қасиетті шаңырақ облыстық тарихи өлкетану мұражайы биыл ғасырлық мерейтойын республика көлемінде атап өткелі отыр. Мұражай қорында 120 мыңға жуық материалдық және рухани мәдени құндылықтар сақтаулы. Қазіргі таңда мұражайда тұрақты 13 экспозициялық зал жұмыс істейді. Сан түрлі мазмұндағы коллекциялар көрермендерге Ақмола аумағының байырғы палеонтологиясын, ежелгі орта ғасыр, жаңа және қазіргі заманғы тарихы мен мәдени мұрасы жайлы толыққанды мағлұмат алуға мүмкіндік береді. Мұражай экспозициясы өңірді мекен еткен адамзаттың бүкіл тұрмыс тіршілігі мен мәдениетінің ежелгі дәуірден бастап қазіргі заманға дейінгі өмір жолын паш етеді. Экспозициядан кейін біздің музейімізде қазіргі 13 зал бар. 13 залда археология кезеңінен бастап қазіргі тарихқа дейін және елбасы және тәуелсіздік деген жеке зал бар. Жалпы біздің қорымызда филиалдармен қоса 120 мыңнан астам жәдігер бар. Сол жәдігерлерді сақтау үшін бізде температурно-влажностный режим деген соны сақтап отырмыз. Әсіресе киім-кешек, несе қағаз жәдігерлер, олар сақтауға көп уақытқа жарамайды ғой. Сондықтан оларды сақтау үшін біз осындай режимді сақтап отырмыз. Тарихи өлкетану мұражайының қор жинақтарын қалыптастыруда қазақ мәдениеті, әдебиеті мен өнер қайраткерлері, тарихшы ғалымдар, саясаткерлер, қоғам қайраткерлерінің атқарған қызметтері зор екендігін ерекше атап өткен абзал. Ақмола аймағында әр жылдарда ұйымдастырылған тарихи этнографиялық, археологиялық экспедициялардың нәтижесінде қазақ халқының дәстүрі, көпұлтты Қазақстан халқының саяси және әлеуметтік тарихи өмірін бейнелейтін үлкен қомақты материалдар жинақталған. Қазіргі кезде Ақмола облысы тарихи өлкетану музей осы халықаралық музейлерге қойған талаптарға сай келеді. Оны қай тұрғыдан айтуға болады? Мысалы, цифровизация жағынан, QR код біз қойдық. Сонымен қатар сенсорный моноблоктарымыз бар, телевизорлар бар, оның бәрі цифровизацияға жатады. Сонымен қоса бізге осы қазіргі кезде әсіресе мүгедек адамдарға безбарьерный среда дейді ғой, сол кедергісіз болашақ ретінде біз соны да жасадық, және қазір мүмкіндігі шектеулі азаматтар келіп осы музейге өзі қандай керек ақпаратты бәрін ала алады. Егер ешқандай көмексіз, өткені екінші қабатқа көтеруге де болады. Сонымен қатар нашар көретіндер үшін шрифт брайльмен жасалған және естімейтін адамдарға бүкіл жағдайлар жасалған. Халқымыздың ғасырлардан тамыр тартатын өткенін, яғни тарихын халық арасында кейінгі ұрпаққа насихаттауда мұражайдың алар орны ерекше. Ғылыми, мәдени әрі тарихи орталық бірнеше дәуірдің тарихын, этнографиясын, тарихи тұлғаларын, өнерін жинақы түрде ұрпақтан ұрпаққа жалғап отыратын институт іспеттес. Сондай-ақ жинақталған мұраны ғылыми түрде зерттеп, зерделеп, халықтың тарихын, мәдениетін, салт дәстүрін танытатын бірден бір мәдениет ошағы. Ақмола облысы тарихи өлкетану музейінің өзінде 60 қызметкер бар.
Оның ішінде ғылыми қызметкерлер бар, аға ғылыми қызметкерлер бар, мамандар бар, және техникалық жұмыс жасайтын қызметкерлер бар. Сонымен қоса ерекше атап өткім келетін ол бізде экскурсоводтар. Әрине, ол экскурсоводтарға қазіргі таңда біз өте жоғары талап қоямыз. Өткені қазір өздеріңіз білесіз, 2020-да күзде бізде халықаралық форум өтеді. Ресейден азаматтар келеді, басқа шет елдің азаматтары келеді. Яғни соларға осы ақпаратты музей үшін, ақпаратты жеткізу үшін бізде қазіргі экскурсоводтар үш тілде сөйлейтін экскурсоводтар бар. Сонымен қоса бізде синхронный перевод жасайтын бар. Және болашақта біз қазіргі кезде қарастырып отырмыз, анандай аудиогид деген бар. Аудиогид деген программа бар. Соны 2020 жылдың ортасына қарай сатып аламыз деп жоспарлап отырмыз. Ол деген аудиогид бәлен тілде, 20 тілде, 50 тілде кез келген адам келіп, оны алып, өз қалаған тілінде бүкіл ақпаратты ешқандай экскурсоводсыз өзінің қалаған тілінде ала алады. Форум туралы айттым ғой. Бұл Ақмола облысына болжам бойынша 3000-ға тарта адам келеді. Біз Ақмола облыстық тарихи-өлкетану музейі сол форумның бағдарламасына кірген. Яғни біз осы адамдарға, Ақмола облысына келген адамдарға қызмет жасауға дайынбыз қазір. Және бүкіл ғылыми жағынан болсын, техникалық жағынан болсын, қазір қандай келген азаматтарды қарсы алуға дайынбыз қазір. Облыстық тарихи-өлкетану мұражайының директоры Қуаныш Ғибадатұлы өлкетану жұмыстарын жүргізу бағытында мұражайдың өз міндеттері бар екендігін тілге тиек етті. Мұражай өлкенің тарихы, халықтың қазынасы, ел жұрттың тағдыры, яғни бәріміздің тағдырымыз дейді ол. Қазіргі таңда елбасымыз айтқандай музейлерге ол мәдениет пен тарихтың тірегі болу керек. Яғни осыны ескере отыра, қазіргі біздің ең негізгі индикаторымыз ол әрине келушілер және экспонаттарды сақтау. Және сонымен қоса қазіргі таңда екі бағдарлама қабылданды ғой. Рухани жаңғыру бағдарламасы бар. Сонымен қоса Ұлы даланың 7 қыры деген елбасының мақаласы бар. Яғни бұл көбінесе жобаларға, әсіресе ғылыми жобаларға бұруды көздейді. Біз де осы ғылыми жобаларды 2020 жылы, 2019 жылдары бастаған, 2020-да аяқтайтын осы жобаға көп назар аударамыз. Палеонтология, яғни табиғи тарих салында өлкө аумағында әр жылдары қазба жұмыстары барысында табылған бизон, мамонт сүйектері, ежелгі дәуірдегі өсімдіктер мен жануарлар әлемі туралы түрлі материалдар жаңаша үлгіде ұсынылған. Жарық әрі кең экспозициялық зал сөрелеріне моноблоктар қойылса, жан-жақты және толық ақпарат алушылар үшін жәдігерлерге QR код енгізілген. Басқаша айтқанда, мұражай нағыз мәдени ағартушылық орталыққа айналған десе де болады. Жер бетінде өмірдің даму кезеңдері, ежелгі дәуірдегі өсімдіктер мен жануарлар туралы материалдар ұсынылған. Антропоген бөлімінің әр аумағында әр жылдары табылған мамонт, үлкен мүйізді бұғы, бизон сияқты үлкен мамонттардың сүйектерінің қалдықтарын көруге болады. Және де осы мамонттың профильдік реконструкциясы бізде көруге болады. Келушілер үшін ежелгі жануарлардың ғылыми көпшілік фильмдерінің демонстрациялық көрсетілімі қарастырылған. 2020 жылдың 6 қаңтарында жаңғыртылған облыстық тарихи-өлкетану мұражайы көпшілік көрерменге есігін айқара ашты. Мұражай ғимаратының алдында орналасқан камералық көрме залында көкшетаулық қылқалам шеберлерінің туындылары қойылыпты. Перед вами представлена выставка «Шабыт шаттығы», что означает... Келушілердің назарына «Шабыт шаттығы» атты көрме ұсынылып отыр. Іс-шара музейдің экспозициясынан кейінгі ашылу салтанатына орайластырылған. Көрмеге көкшетаулық қылқалам шеберлерінің көркем туындылары қойылған. Тұңғыш президент елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың болашаққа бағдар рухани жаңғыру атты бағдарламалық мақаласында атап өтілгендей, туған өлкө тарихын кеңінен таныту мақсатында мұражай өз қызметін жаңа талаптар тұрғысынан атқарып келеді. Открывает свои двери музей обновлением
Жаңартылған музей көпшілік көрермен үшін есігін айқара ашып отыр. Жалпы тарихтан тағылым алып, өнер сүйер жандарға ауқымы кең, мәні мен маңызы үлкен шара. Шағын ғана Көкшетау қаласының өзінде 20-дан астам белгілі қылғалам шеберінің болуы біз үшін үлкен мәртебе. Музейдегі жаңартылған камералық үлгідегі көрме залы көңіл қуантады. Көрменің алғашқы күні түнгі Елорда атты керамикадан жасалған төл туындыны музейге тарту етіп отырмыз. Биылғы жылы бұл музей ғасырлық тойын атап өткелі отыр. Ұйымдастырылатын ауқымды іс-шараларға белсенді атсалысуға тырысамыз. Мұражайдың ұлы дала өркениеті залында орта ғасырдағы Ақмола өлкесі кеңінен суреттеледі. Осынау аумақ ежелгі заманда түрік, батыс түрік, қарлық, қимақ қағанаттарының құрамына кіргендігі тарихтан белгілі. Шексіз даланың көркем бейнесі бар диорама аясында орта ғасырға тән сирек әрі құнды жәдігерлер жинақталған. 7 граней Великой степи – это наше прошлое, будущее и настоящее. Елбасының ұлы даланың жеті қыры атты мақаласы бұл біздің кешегі өткеніміз бен бүгініміз және келешегіміз. Дәл осы ұлы далада адамзат атқа мінумен салт аттылық мәдениетіне қол жеткізді. Ақмола өңіріндегі Ботай мекенде ең алғашқы атты қолға үйрету ісі қолға алынғанын ғалымдар дәлелдеп берді. Орта ғасыр дәуіріне арналған залда Ақмола облысының аумағында археологиялық қазба жұмыстары барысында табылған күміс тиындар, тан әулеті дәуірінің қол айнасы, көшпенді жауынгердің сауыт сайманы, Алтын Орда кезеңіне жататын жебе ұштары, сондай-ақ қазақ хандығына қатысты көптеген көне жәдігерлерді көруге болады. Табиғат залында аймақтағы жер бедері мен қыртысы, климат, геология, ғалым зерттеушілер, флора және фауна бөлімдері бойынша материалдар ұсынылған. Орман мекендеушілері диорамасында жануарлар мен өсімдіктердің сан алуан түрін тамашалауға әбден болады. Сейчас мы с вами находимся в зале природы. Табиғат залы мультимедиялық қондырғылармен жабдықталған. Мұнда фотосуреттермен бірге құстар мен жануарларды табиғи ортаға тамашалауға, олардың дауысы мен қоршаған ортаның дыбыстарын тыңдауға, сондай-ақ қысқа бейнелерді көруге болады. Экспозиция экожүйені қолдана отырып ландшафттық көрсету әдісіне сәйкес жасалған. Есіл және Шағалалы өзендерінің аралығындағы археологиялық ескерткіштерді зерттеуге арналған мұражайдың ғылыми жобасының жәдігерлер жинақтауға ерекше үлес қосып отырғандығын атап өтуге болады. Археология залын айтатын болсақ, ол өзі жалпы 3 кезеңнен тұрады. Яғни тас дәуірі, қола дәуірі және ерте темір дәуірі дейді, сақ, сармат кезеңдері. Осы 3 кезеңге қатысты реэкспозициялық жұмыстар толықтай жасалынып шықты, жаңадан экспонаттар, жәдігерлер қойылды. Енді оның ішіндегі құнды жәдігерлерге тоқталатын болсақ, бізде тас дәуірінде диорама Ақтас жаңартылды. Яғни Зеренді ауданы Жамансыз елді мекенінен табылған тас дәуіріне тән алғашқы адамдардың іздері табылған ескерткіштер жаңартылды. Соған қатысты тастан жасалған еңбек құралдары да барлығы қойылды, қайтадан жаңартылып. Енді қола дәуірінде айтатын болсақ, қола дәуірінде бізде жалпы музейдің ғылыми жобасы бар. Яғни Есіл және Шағалалы өзендерінің аралығындағы археологиялық ескерткіштер зерттеу деген. Сол жұмыстардың барысында 2018-2019 жылдары табылған жаңадан жәдігерлер реэкспозицияға қайтадан қойылды. Оның ішінде қоладан жасалған әйел адамның әшекей бұйымдары ең құнды жәдігер, оның ішінде қола гривна дейді, мойын алқа дейміз. Мойын алқа. Бұрын соңды мысалы реконструкциялық жұмыстар барысында әйел адамның киімі қайтадан жаңғыртылған болса, соның түп нұсқалары жоқ болатын. Осы түп нұсқалардың барлығы біздің қола дәуіріндегі реэкспозициялардан қайтадан көріп тамашалауға болады. Ұлы дала өркениеті археология залында тас ғасыры ежелгі адам эволюциясының 3 негізгі кезеңдерімен ұсынылған. Ерте темір дәуірінің қорғандарынан табылған жәдігерлер сақ тайпаларының мәдениетін, қоғамдық әлеуметтік құрылымының дамуын айқын көрсетеді. Әрбір кезеңге тән QR кодтар қойылды. Келетін көрермендер, яғни толық ақпарат алғысы келетін болса, QR код арқылы әрбір кезеңге тас дәуіріне тән, қола дәуіріне тән, және де сақ дәуіріне тән, яғни ерте темір дәуіріне тән барлық, оның ішінде жаңағы Ақтас тұрағы дейміз, одан кейін міне Ботай мәдениеті дейміз, QR кодтар қойылды. Одан кейін міне біздің өзіміздің Ақмола облысының жаңағыдай көне жәдігерлерге толы, көне ескерткіштерге толы Қошқарбай шатқалы деген бар. Сол Қошқарбай Зеренді ауданында Қошқарбай шатқалы жайлы толықтай ақпарат алуға болады. Ол жерде жаңағы ерте темір дәуірден, тас дәуірден бастап бүгінгі кезеңдерге дейін, орта ғасырларға дейінгі барлық нелер, ескерткіштер жайлы толықтай ақпарат берілген. Сонымен қоса осы бүкіл жаңағы реэкспозициялық жұмыстар барысында ең үлкен үлес қосқандар әрине ол біздің жаңағы ғалымдарымыз, зерттеушілеріміз, оның ішінде
Зайберт Виктор Федорұлы бар, Зайберт Виктор Федорұлы бар. Ол кісінің жаңағы зерттеген ботай мәдениетіне тән барлық жаңағыдай тастан жасалған еңбек құралдар, рәсімдік пышақтар болсын, немесе жаңағыдай құрбандық шалатын тас нелер болсын, құрбандық тастар болсын, барлығы осы археология қазба жұмыстары барысында табылған жәдігерлер, осының барлығы осы біздің реэкспозициялық жұмыстар барысында көрсетілді, жаңадан жаңғыртылып қайта қойылды. Ұлағатты өлкенің ұлттық болмысының айнымас бөлшегінде болған зергерлік бұйымдар мен көшпенділер өркениетінің ажырамас атрибуты ұлттық қолөнер. Этнография залындағы экспозицияда киіз үйді құрастыру элементтері, киіз өңдеу, тоқымашылық пен кілем жасау, кестелеу, зергерлік өнер мен халық музыка аспаптарының бірегей үлгілері ұсынылған. Этнография залында біз бірнеше бөлімді көрсетіп отырмыз. Ол біріншіден қазақ халқының рухани қазынасы, рухани байлығы ислам және діни қайраткерлерді көрсетіп отырмыз. Олардың өмір және өздерінің жеке заттары бар осы жерде. Және де Есіл-Көкше өнер мектебін қалыптастырған сал-серлердің экспозициялары, Біржан Сал, Ақан Сері, Күлі Бұрай, Балуан Шолақ, және де Иман Жүсіп, Көкен Шакеев, және де одан тараған енді жас ақындар ұрпақ жалғастырған буындарын көрсетіп отырмыз. Ал экспозицияның келесі бөлігінде халқымыздың тамаша бай қолөнері, киіз басуы бар, тоқымашылығы, және де зергерлік өнер, ұлттық киімнің бөлігі көрсетілген. Және тамаша алдарыңыздағы киіз кілемдердің инсталляциясы, және кілем тоқып отырған жас келіншекті көруге болады, тамашалауға болады. Абылайхан залының экспозициясы көпшілік көрермендерге ерекше қызығушылық тудырады. Қайта жаңғыртылған қазақ батырларының қару-жарағы мен қазақ хандығы дәуіріндегі ақсүйектер киімдері ұсынылған. Сондай-ақ музей төрінде Абылайханның немересі, ұлы ғалым және саяхатшы Шоқан Уәлихановтың шапаны сақтаулы. Биылғы салынып және жаңа ашылып отырған экспозициямыздың жаңашылығы ол сіздердің алдарыңыздағы қыстау залы. Қыстау залы бізде 3 бөлімнен тұрады. Қыстау инсталляциясы және аңшылық, егіншілік. Ал қыстау деп айтсақ, неге қыстау деген сұрақ туады. Басқа жерлерде киіз үй көрсетіп атады, тағы да басқа нәрселерді көрсетіп атады. Біздердің ойымызша, енді үлкенге де, кішіге де киіз үй, енді қазақтың ең сондай биік жазғы тұрақты үй, ол кең танымал болды. Ал қыстау дегенді көп адам біле бермейді. Біздің өткен ата-бабаларымыз осы өткен заманда қалай тұрған, қыс мезгілдерін қалай өткізгенін біздің сондай көрсетуге біздің сондай мақсатымыз болды. Ал енді біздің ата-бабаларымыз жүздеген ғасырлар бойы көшпелі және жартылай көшпелі мал шаруашылығымен айналысты. Сонымен қатар, сондықтан бір жылдық кезең, сол жыл осы мезгілдерімен орайласқан, және де осы көшпелі өмір салтының ерекшеліктерімен 4 кезеңге бөлінген. Ол жайлау, қыстау, күздеу және көктеу болған. 20 ғасырдағы Ақмола облысының тарихы залында Қазақстанның Кеңес Республикалық құрамындағы қоғамдық, саяси және экономикалық дамуы әрбір тарихи оқиғаларға сәйкес ауқымды көрініс тапқан. Экспозиция зала «История Акмолинской области». 20 ғасыр залында Ақмола өңірінің өткен 100 жылдық өмірі хронологиялық тұрғыда ұсынылған. Оның ішінде бірінші дүниежүзілік соғыс, 16 жылдардағы көтеріліс, кеңес үкіметінің орнауы мен Алаш қозғалысы партиясының құрылуы, алғашқы темір жолдың ашылуы, колхоздастыру сынды тарихи кезеңдер қамтылған. Сонымен қатар Ұлы Отан соғысы мен тың және тыңайған жерлерді игеру, өнеркәсіп пен өндірістің дамуы бөлімдерінде де құнды деректер жинақталған. 20 ғасырдың соңындағы ең маңызды оқиғаның бірі әрине Қазақстан Республикасының мемлекеттік тәуелсіздігін жариялауы. Сөрелер қазіргі заманғы моноблоктармен қамтамасыз етілген. Музей қонақтары компьютерлер арқылы аудан, қалалар туралы толық ақпарат алуларына болады. Қазіргі заманға техникалық құралдармен қамтылған мұражай ішінде халықтың рухани мұрасы, жәдігерлер мен этнографиялық туындылар, шежірелер, Ақмола төңірегінің арғы бергі тарихы тұтастай жинақталған. Мұражай қоры 120 мыңнан астам жәдігерге жеткендігін жоғарыда атап өттік.
осынау игілікті іске жергілікті тұрғындар, өлкеден шыққан ұлы тұлғалардың ұрпақтары да өзіндік үлес қосып отырған көрінеді. 2020 жылы, Құдай қаласа, біз осы Қорғалжын ауданында Жәнібек хан деген, Жәнібек шалқар деген кесене бар. Біздің болжамымыз бойынша бұл жерде қазақ хандығының негізін салушылардың бірі Жәнібек хан деген жерленген деген болжам бар. Біз оны Құдай қаласа қар кетісімен зерттейміз. Қазіргі кезде Нұр-Сұлтан қаласын, Алматы қаласы ғалымдарымен келісім жасап, енді Құдай қаласа оны зерттейміз және жылдың аяғында біздің жұмысымыздың қорытындысын көрінеді деп ойлаймын. Елбасы және тәуелсіздік залында тәуелсіз Қазақстанның мемлекеттік құрылыс тарихында тағдыр шешті маңызы бар мемлекеттік рәміздер, ата заңдар орналасқан. Елбасының өмір жолы, жеке тұлғаның қалыптасу тарихы, оның қарапайым жұмысшыдан саяси қайраткер, ұлт көшбасшысына дейінгі өмір жолын көрсететін мұрағаттық құжаттар кеңінен ұсынылған. Әлемдік мәдениет пен ақпарат мидай араласып жатқан бүгінгідей жаһандану заманында толқынданып келген ағысқа қарсы тұрып, қазақ ұлтының бет бейнесін әлемдік өркениет алдында айқындап таныта білу бүгінгі ұрпақ алдындағы басты міндет. Сондықтан тарихи өлкетану мұражайының қызметкерлері бабалардан қалған көне жәдігерлерге жан бітіріп, қазақ халқының әдебиеті мен өнерінің, мәдениетінің мәйегі, көне мұралардың тарихы мен болмысынан сыр шерте отырып, жас буынның жүрегіне ұлттық рухтың шуағын төгіп, отан сүйгіштік сезімнің дәнін себу жолында еселі еңбек ете бермек.